Армысыз ағайын, эфирде тарихтаймыз ақпараттық айдары. National Digital History интернет жобасы ақпан айын қорытындылайды. Алдымен ақпан айында орын алған айтулы оқиғаларға кезек берсек. Хабарымызды сүйінші сұраудан бастаймыз. Қазақ елі туындысы Каирде топ жарды. Оңтүстік Қазақстан облысы аниматорлар түрген Қазақ елі туындысы Каирде өткен анимациялық фильмдер жарысында бас жүлдені иеленді. Мультфильм 2 номинация бойынша үздік атанды. Үздік музыкалық сүйемелдеу және үздік режиссуралық үлесім. Анимациялық фильм Қазақ хандығының 550 жылдығына орай жасалған туынды, Қазақ хандығының негізін қалаған Керей мен Жәнібектің балалық шағымен ел басқарған кездеріне дейінгі аралықты қамтыған. Мысырдағы бұл форумға әлемнің 50-ден астам анимациялық жұмыстары қатыстырылған. Үстіміздегі жылдың 31-ші қаңтарында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстанның 3-ші жаңғыруы, жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жаңа жолдауы бұқаралық ақпарат құралдары бетіне жарияланды. Осы тұрғыда ақпан айы бойы еліміздің барлық өңірінде және сала бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жолдау 5 басымдықтан тұрады. Және жолдау барлық құзырлы органдарда, мемлекеттік мекемелерде, сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдарында талқылану үстінде. Иманғали Тасмағамбетов алаш қозғалысының 100 жылдығын дайындықты бастау керек. Өздеріңіз тарихтан білетіндей, үстіміздегі жылы алашорда үкіметінің құрылғанына 100 жыл. Осыған орай премьер-министр орынбасары Иманғали Тасмағамбетов төрағалығымен алаш қозғалысының құрылғанына 100 жыл толуына орай алаш шығармашылығын мұраларын зерделеу және оны жандандыру мәселелері бойынша кеңес өтті. Вице-премьер еліміздегі алаштанушы тарихшылар мен әдебиетшілер отандық кино және телевизия саласының мамандарымен бірлесе отырып, тың бастамаларды, оның ішінде кітап шығару, кино түсіру мәселелерін қолға алу қажеттігіне тоқталды. Хабарымыз жалғастырамыз. Кенесары хан туралы қолжазбаның түп нұсқасы табылды. Қазақтың соңғы ханы Кенесары Қасымұлы туралы қолжазбаның авторы өзге емес Кенесары ханның өз ұлы Ахмет Кенесарин. Бұл қолжазба Мәскеу мемлекеттік мұрағат мұражайының қорында 105 жыл бойы сақталып келгенімен күні бүгінге дейін ол туралы ешкім білмеген. Ресей түркітанушысы Илья Зайцев қолжазбаны 2004 жылы жазғанымен жарыққа кітап енді ғана шығарып отыр. Кезекті топ 5-ке береміз. Бұл жерде ақпан айы бойы біздің порталда ең көп оқылған, өте қызықты, маңызды деген мақалалардың ең үздік 5-тігін ұсынамыз. Сонымен 5-ші орында Сұлтанбек Қожанов, Орта Азияның Шыңғыс ханы. Бұл жерде жазушы Жолтай Әлмәшұлымен сұхбат. Сұлтанбек Қожанов ерекше тағдырлы адам. Неге? Себебі біріншіден ол кісі алаш ұлт қайраткерлерімен қоян-қолтық араласты, алаш зиялыларымен өте тығыз араласа отырып, кеңес үкіметіне билік атқарған кісі. Бұл туралы толығырақ біздің сайтымыздан оқи аласыздар. Төртінші орында жалаң қолымен қасқыр алған ана. Зейнет жасына жеткен өлкетанушы пионер Мұқтасыровтың «Бәйтеректің оқшау шыққан бұтағы» атты деректі танымдық кітабының негізінде алынған әңгіме өте әсерлі. Бұл жерде зейнеткер ананың қораға шабуыл жасқан қасқырды өз қолымен өлтіргендігі туралы өте әсерлі әңгіме баяндалады. Бұл туралы да біздің сайтымыздан толығырақ оқып біле аласыздар. Үшінші орында қазақтың қоңыры 73-ке толар еді. Бұл жерде Қыпшақтың асыл текті ғалымы Иштван Қоңыр Мандоки өмірінің қыры мен сыры туралы, ғылым жолындағы қызметі мен ол кісінің армандары туралы толығырақ жазылған. Екінші орында хан кененің ұлы Ахмет жазған қолжазба қалай табылды? Хабарымыздың басында айтып кеткендей, Қазақтың соңғы ханы Кенесары Қасымұлы туралы қолжазба түп нұсқасы Мәскеуден табылғандығын. Осыған байланысты тарихи тың жаңалық болғандықтан біз тереңірек үңілу мақсатында Қазақстан ұлттық телеарнасының Мәскеудегі меншікті тілшісі Нұртас Сұлтанұлымен тікелей хабарға шығып, аз кем әңгіме дүкен құрған болатынбыз. Оның толық нұсқасын біздің сайттан оқи аласыздар. Және бірінші орында ең үздік деп саналған мақала Оспанның үкімі Жағда тергегенге дейін шығып қойған. Бұл жерде әңгіме Жағда бабалық ұлы, ол кісі шынайы ұлттың жанашыры, қазақ патриотының символы болып табылатын. Көне сөздердің бірлігі тарихшы этнограф, мемлекет қоғам қайраткері Жағда бабалық ұлы туралы болып отыр. Жағда бабалық ұлы үстіміздегі жылы 100 жасқа толады. Міне топ 5 осындай. Бұдан бөлек біздің студиямызға келіп, әңгіме дүкен құрып, арнайы тақырыптарда әңгіме өрбіткен тарихшы, ғалымдар, профессорлар және мемлекеттік қоғам қайраткерлері болды. Атап айтатын болсақ, Қойшығара Салғараұлы, бұл кісімен біз түркі дүниетанымы өрбіттік. Одан өзге, тарих ғылымдарының докторы профессор Зиябек Қабылдинов,
Бұл кісімен біз Ақпан революциясына байланысты әңгіме өрбіткен болатынбыз. Өздеріңіз тарихтан білетінде, үстіміздегі жылы Ақпан революциясына 100 жыл. Осыған байланысты арнайы сұхбат құрған болатынбыз. Қазақ жеріне өзге ұлт өкілдерінің депортациялауы туралы біз терең бір сұхбат өткізген болатынбыз. Өздеріңіз тарихтан білетінде, 20-шы ғасырдың басында, 20-шы ғасырдың 20-30 жылдары сталиндік репрессия қуғын-сүргінмен қатар өзге ұлт өкілдерін Қазақстанға депортациялау орын алды. Солардың ішінде шешен-ингуш халықтары да болды. Осы мақсатта осы тұрғыда Астана қаласындағы Вайнах шешен-ингуш этномәдени орталығының төрағасы Салман Героев мырзамен шешен-ингуш халықтарының Қазақстанға депортациялануы туралы тереңінен тарихи танымы мол әңгіме жүргізген болатынбыз. Міне National Digital History интернет жобасы Ақпан айын осылай қорытындылайды. Сау саламатта болыңыздар.